Мемлекеттік сатып алуға қатысты кедергілерді жойып, кәсіпкерлерге мүмкіндік беру керек. Жаңа жүйе әділ әрі қолжетімді болуға тиіс. Жолдау бұған толық жол ашып беріп отыр. Бұл жөнінде Қазақстан Халқы Ассамблеясы Республикалық кеңесінің кеңейтілген отырысында айтылды. Мемлекеттік сатып алу кезінде кедергілердің дені екіге бөлінеді. Бірі жергілікті әкімдік, екіншісі министрлік деңгейіндегі мәселелер. Орталықтан шешілген сатып алуға қатысу талаптары мен заңдылықтар бір-біріне қарама-қайшы. Бұл әділетсіздікке алып келеді. Жиында кәсіпкерлер қауымдастығының төрағасы Қайрат Айтбай осылай айтады. Екі есе бағаға арзан қылып алып алады, олардың сапасына да қарамайды. Басқа өңірден келіп алып алады, сөйтіп басқа өңірден келеді де, ана жұмысты қарқып қылып тастамайды. Мысалы, жолын салам деп алған ақша, жолды әрине сапасы төмен болады. Болмаса тігем деген, жасайым деген заттары сапасы төмен деп кетеді. Не жол жоқ, не шығарған зат жоқ. Енді соны осы жолдауда нақты көрсетіп отыр. Бәрі мүмкіндік бірдей болсын. Оның бағасы қандай болады, сол бағаға қатысып, бірақ сапасына да жауап берсін. Оттың ба? Мемлекеттік алдың ба содан? Келісім шарт жасадың ба? Сапасына да бірдей жауап беру керек.